12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қасиетті жұма, түскі сағат 12:00. Түскі астарын ішіп отырған көрерменге астарыңыз дәмді болсын деп айтамыз. Бүгінгі тақырыпты ел қорғаны ер жігіт деп алған болатынбыз. Қымбатты көрермен, студиямызға арнайы шақырылған қонақтар бар. Бұл ретте біз 50 минут көлемінде күзгі әскерге шақырту бойынша жалпы әскери Маңғыстау облыстық қорғаныс істер департаментінің атқаратын қызметтерімен қоса толық ақпаратты айтатын боламыз. Ендеше арнайы студиямызға шақырылған қонақтармен таныс болыңыздар. Маңғыстау облыстық қорғаныс істер департаментінің бастығының орынбасары, әскерге шақыру және әскерден тыс жұмыстар жөніндегі басқарма бастығы майор Еркін Алпанов. Студиямызға қош келдіңіз, мырза. Сондай-ақ әскерден тыс жұмыс және келісімшарт бойынша әскери қызметке қабылдау тобының бастығы лейтенант Серік Бушеев. Студиямызға қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып ер жігіт ел қорғаны деп алып отырмыз. Әрине, елді қорғау үшін әскери дайындық та қажет. Сондықтан осы орайда күзгі шақырту бойынша алдымен тоқталып өтсек, ары қарай атқаратын қызметтеріңіздің қарқынына тоқталып өтетін боламыз. Рахмет сұрағыңызға. 2024 жылға күзгі әскерге шақыру науқаны 1 қыркүйектен 31 желтоқсан аралығында жүргізіледі. Бұл әскерге шақыру бойынша жыл басында президентіміздің жарлығы шығады. Осыған байланысты үкіметтің және жергілікті облыс әкімдерінің, қала аудан әкімдерінің қаулысы, шешімдері шығарылады. 18 жасқа толған 27 жастың аралығындағы әскерге шақырудан кейінге қалдырылуға құқы жоқ азаматтар іріктеліп, зерделеніп, уақыты белгіленіп осы әскерге шақырылады. Қазіргі күзгі әскерге шақыру науқанымыз біз бастап кетті. Қыркүйек айынан бастап қазір жергілікті жерге шекара қызметіне іріктеу жұмысын біз аяқтадық. Қазір таңда 110 адам азамат осы Маңғыстау облысының шекара қызметіне жөнелтілді. Және одан кейін осы қазан айында біздер қарулы күштердің командасын жасақтап жөнелту жолға қойылып отыр. Мемлекеттік күзет қызметі бар, одан кейін ұлттық ұлан әскерлеріне қызмет бар. Осы жыл бойына 1000-нан астам азамат әскерге шақырылады. Күзгі кезеңде де көктемге қарағанда көбірек беріледі. Қазіргі таңда осы күзгі әскерге шақыру науқаны барысында біз қазір 42 болатын болса, біз шілде айынан бастап осы әскерге шақырылатын азаматтардың жеке істері арқылы біз жеке орталықтандырған база да бізге жүйесі арқылы ол азаматтарды анықтап, кімге кейінге қалдырылуға құқы жоқ азаматтарды анықтап, бұл азаматтарды ауылдық селолық жерлерде ауылдық әкімдер арқылы, мекеме басшылары арқылы және SMS сообщение жіберу арқылы хабарлап, әскерлерді зерделеп, үйлерін аралап, жаңа әскерге дейінгі дайындығы, өйткені көптеген мысалы денсаулық жағдайы бар, оның жаңа құжаттары бар, білім жағдайы бар, отбасы жағдайы бар, өзінің жеке басқа тағы да көптеген мәселесі болуы мүмкін. Сол мәселені салыстырып, базымен құжаттарын жинақтап, біз осы тамыздың аяғына дейін аяқтап, кеше 42 айында осы жұмысын бітірдік. Біз Маңғыстау облысы бойынша осыған баратын бала өте сапасы жақсы. Мысалы тоқталып өтетін болса, шекара қызметіне, ұлттық қауіпсіздік шекара қызметі деп атаймыз, 110 адамның қазір 50 адамы тікелей осы біз мына Өмірзақ поселкесіндегі әскери бөлімге түсті. Қалған азамат ол Алматы қаласына жөнелтілді. Ол азаматтарда 3 ай қызметін атқарып әскери антын қабылдағаннан кейін толықтай осы Маңғыстау облысына келеді. Келіп осы жерде арғай қызметін, осы теңіз жағалауы біздің шекарамен шекаралас жерлеріміз бар, шекара қызметі кең, үлкен бізде Маңғыстау облысы, сонда осы қызметін атқарып бір жыл бойы қызметке, және бір жыл осы қызметті атқару кезеңінде арнаулы орта бітірген, жоғары оқу бітірген азаматтарымыз бар ішінде, солар егер де тұрақты жұмысқа ары қарай өз өмірін әскерімен жалғастырамын дейтін болатын болса, қазірден бастап олар өтініштерін қабылдайды. Барғаннан кейін әрі қарай әскери ант қабылдағаннан кейін жеке құжаттарын жинақтап 6 ай қызметін атқарғаннан кейін келісімшарт бойынша әскери қызметкер болып жұмысқа орналасады. Ол дегеніміз ол 12 ай солдат болып қызметін атқармайды, үйіне шығып айлығын алып тұрақты
қазір жас жұмысқа кіретін келімшарт бойынша қызметкерлердің айлығы 300 мың теңге шекара қызметіне ақша алады. Одан бөлек әр өз жеке басына тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін 58 мың теңге ақша алады. Егер де сол енді біздің әскер қызметкерлер тек ол әскерде қалып атқан емес, мысалы әскерден бұрын қызметін атқарып атқан азаматтар да келіп жұмысқа кірем дейтін болса, оның бала шағасы бар, мысалы үш баласы, екі баласы, жолдасы болады. Әр отбасы жаңа көрсетіліп отқан қаражат отбасына ақшасынан бөлек төлінеді. Оның үй жалдау үшін ақшасы бөлініп отыр. Одан бөлек бір жаңағы айлық жылына бір 30 тәулік демалысы, баратын демалыс орнына баратын болатын болса, бару келу шығын күні есептелінеді, ода қосып есептелінеді. Бала отбасына несе бала бақшаға орналасатын болса, денсаулық жағдайын қарататын болса, осындай жаңа әлеуметтік пакет дейміз, осындайдың барлығы қаралады. Киімі, тамақтануы барлығы жаңағы әскери бөлімнің қызметі атқарып жатқан кезде, және одан да бөлек жазды қысты киімдердің бәрі мемлекеттің қарамағын қамтамасыз еткен. Сондықтан осы жұмысқа біз осыны айта кетуге шақырамын. Ол біздің қарулы күштерде де бар, жаңа ұлттық ұланымыз, мемлекеттік күзет қызметтерде де осы азаматтарды осы бағытта жұмысын жасайды. Енді айлық есе көрсеткіштерінің кішкене өзгерістер бар, бірақ енді осылай. Енді оған жұмысқа кіру үшін мысалы әскерге барып келді, қалай жұмысқа кірем деуі мүмкін. Қазір бізде жұмысшы адамдары көп, біз Маңғыстау облысы бойынша өте жақсы көрсеткіштер көрсетіп келатыр. Жұмысқа қабылдау былтыр 2023-те 200-дің үстінде адам қабылдаған, биыл 2024-кі бізге 270 адамға жұмысқа кіргізуге тапсырыс келіп отыр. Қазір осының өзінде біз 200-ден 220-дай азамат біз осы әскери бөлімдерге жұмысқа кіргізді. Жаңадан әрмен әскерін бітіріп келген мамандығы гражданский мамандық пен азаматтық мамандық бітірген азаматтар, солар өзінің жаңа айтып отқан әрмеден келді, бір жарты жыл ойланды, үйленеді, жанұя болады, әр жерді жасақтап көреді. Сондықтан тұрақты жұмыс, өзінің зейнетақы шығу уақыты, мысалы 45 жаста зейнетақы шығады, одан кейін де жаңа өзінің алған азаматтық мамандығымен жұмыс жасауға мүмкіншілігі бар. Отбасының тыныш күнделікті жұмысы 8-ден 6-ға дейін кезекшілігі бар. Оған да сутчинный нелерлер барлығы командировка баратын болса ақша істейді. Сондықтан осыған бетбұрыс жаңа ұлттық қауіпсіздік шекара қызметі де осы сол жергілікті жерге қалдырып жатқан себебіміз, ол осы жерге сол ауылдың азаматтарын өзіне жұмысқа тарту. Өйткені зейнетақы шығады, денсаулығына байланысты, басқа да мысалы көші қонына байланысты қызметкерлер ауысып кететін болса, сол азаматтардың орындарына біздің жергілікті азаматтар орналассын, өзі үйреніп солдат болып көреді өзінің тұрмыс тіршілігін. Сондай мен қамтып, ол бір 2 жылдай болды шекара қызметі біздің баратын, мысалы кешегі 110 адамның ішінде біздің соның 50% осы санатты көздеп барады. Мен келісімшарт бойынша өмірімді әскери саладым. Бұрын бізде де ондай кішкене аздау еді. Соңғы осы бір 2 жылдың көлемінде Маңғыстау облысы бойынша әскерге бару бойынша да оның ар жағындағы жан жақтан түсіндіріп жатыр. Жұрттың көзі ашық қазір. Сондықтан осы бағытта өте жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Келу қарқын. Сондықтан мына көгілдір экранды пайдалана отыра осыдан естімей қалып жатқан адамдар болатын болса, біз енді ауылдарды қазір инстаграм өздерінің чаттары бар, ауылдың әкімшілігіне бар, жергілікті әскери басқару органы барлық мәліметтерді осы керекті хабарландыру, солардың жаңағы әскери істер мамандарымен, әкімшіліктің әкімдерімен бірлесіп барлық әкімдер біледі. Бірде бір ауылдың әкімі ол әскерге шақыру керек екен, әскердің оқу орны бар екен, келісімшартқа жұмыс берді, өте жақсы біледі. Олардың әкімшілігінде өздерінің чаттарында кең көлемде жариялап жатыр. Сондықтан міндетті түрде шақырамыз. Енді оның өзінің бір ерекшелігі бар. Енді тапсырған кезде енді Қазақстан Республикасының азаматы болу керек азамат. Және енді 18 жаспен өзінің жас ерекшелігі бар. Содан аспаған болу керек. Мысалы 29 жастан аспаған болу керек. Офицерлер бітіріп келген азаматтарымыз бар. Біз мысалы военный кафедра бітірген ол азаматтарымыз 32 жастан аспауымыз керек. Одан кейін 34-тен аспау керек деген өзінің жас ерекшелігі бар. Ол жергілікті әскери басқару органдарына барып жаңа жеке құжатын, әскери билетін көрсету керек. Одан арғы біз соттылығын тексереміз. Арнайы бір 2 айдың көлемінде ұлттық қауіпсіздік комитетінен арнайы тексереміз. Оның енді шетке мемлекетке шығуы, соттық жағдай, басқа бір теріс себептерін анаймыз. Сонда жеке басында қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған болатын болса,
тер себептері осы заңға сәйкес, ол ана қалай жаңа спецпроверка арнайы тексеру келгеннен кейін дәрігерлік тексеру бір көп болса бір үш күн уақыт алады, өзінің жылдам анализ шығады, результат шыққаннан кейін біз комиссия өткізіп әскери бөлімге жолдаймыз, кіреді. Сонда ар жағында спецпроверкасы келіп тұрса, екі аптаның ар жақ бер жағында бір аптаның ішінде даже жұмысқа кіріп орналасуына болады. Бұл өте жеңілдігі, ешқандай артық талап жоқ. Сонда төл құжаты, әскери билетінің болуы, дипломының құжаттарының сәйкестендігі, мысалы орта білім, өмір баянын жазады, болды, басқа ештеңе жоқ. Қарын арнайы тексерді біз базадан тексеріп жүреміз, басқа ештеңе жоқ. Анкеталық материалдан толтырады, туыстық қатынастарын, соның барлығын анкетаға салып тексеріледі. Жұбайы жағынан, әке шешесі, сондықтан ол өте бір жақсы жағдай. Енді әскерге шақыру науқаны барысында біз мына бір жылға әскерге шақырған кезде оның да қазір біз қорғаныс министрі келісілген мына білім министрінің жоғары оқу орындарымен меморандум бар жасалынған. Осы Қазақстан Республикасының 80-ге жуық оқу орны жоғары оқу орындарымен әрі әскерге барып келгендегі басымдылығы, оған ерекшелігі, жеңілдігі деген мақсатта жасалған, ол іске асып жатыр. Енді бізге осы кеше көктемге 2023-те оқуын әскерін бітіріп келген азаматтың ішінде 5 азамат біздің Маңғыстау облысынан жоғары жетістікті балын жинаған, ол жаңа гранттық оқуларына түсіп фамилиясымен ат жөнімен біз әкімдерге облыс әкімінің осы қорытындылау жиналысында біз соны баяндадық, ары қарай азаматтарға да айтып жаттық, жігерлендіру. Ол деген не, мысалы әскери салада өзінің сайты бар, мерзімді екі деген сайт бар, соның ішінде жеке азаматтың үйін теріп тұрса әскери қызметте, бұл мысалы атыс дайындығы, саптық дайындық тәртібі, осындай іштегі тәртіптеріне байланысты баға қойылады, баға электронды компьютеріне қойылады, жаңа неден алған. Сондықтан біз дене дайындығы жақсы, тәртібі жақсы, осындай жақсы көрсеткіш көрген, мысалы үздік жұмысшы деп коллективті бағалаймыз ғой, өзінің қызметін бұлай жасап жүргеннен кейін үздік, сонда үздік шыққан азаматтарға жаңа сертификат, алда уақытта осындай үздік шыққан азаматтарға жаңа жоғары оқу орынға ақысыз түскеннен бөлек оның жатақханасы мен шәкіртақысын қосу қарастырылайын деп отыр. Сондықтан ал былай жаңағы бағалы көрсетілген бағалы жетпей қалған тек әскерге барып келген азаматтар, жаңа айтып отқан әскер кез келген оқу орынға жаңа енді ақылы, бірақ ұлттық бірыңғай тест, мысалы жаңа қорытынды тесттерді тапсырмай ақ оқуына түсуіне болады. Одан бөлек біздің әскери оқу орындарымыз бар, жоғары әскери оқу орын Қазақстан Республикасында, соларға мысалы оқуға түсуіне болады. Ол өте жеңілдік әскерге. Сондықтан оның барлығы қазір әскерге барып келгендегі біздің әскерге жаңа пайдасы елге. Ол жақсы, ол басқа мемлекеттерде жоқ. Біздің осы қорғаныс министріміздің осы халықпен тығыз байланыста болуын, осын қалай дегенде біз әскеріміздің имиджін көтеру мәселесі жөнінде осы ол тағы да алдын ала қозғала береді. Қазір әскери қызметшілердің мәртебесі туралы өзгерістер, заңдықтар осы 25 жылы жалақысын көтеру туралы оның барлық жеңілдіктерін, демалыс органдарына бару тағысындағы жеңілдіктерін енді беру осы қолға алынып, 25 жылы осы 1 қаңтардан бастап болады деп жатыр. Ол заңға күшіне енеді, енгеннен кейін егжей тегжей біз оны жетістіретін боламыз, оны халық біледі. Қазір осындай әскерге шақырудың маңыздылығы осындай. Енді мемлекеттік күзет қызмет дегенді айта кетуіміз керек. Біз Маңғыстау облысына бір 6 адамға ғана мемлекеттік қызметкерге берген. Ол мемлекеттік күзет дегеніміз біз елбасы президентіміздің күзет қызметі, арнайы органдарды елге келетін маңызды жерлерін айтып кетеді, оның сол қызметтері көп. Мысалы елге келетін басқа елдің президенттерін жолдың екі жағында халыққа күтіп алу үшін әдемі болып тұрады ғой, сол біздің солдаттарымыз. Оны көпшілік біле бермейді, иә? Көбі білмейді. Біздің мысалы Маңғыстаудың балдары өткенде біздің қай жылы, былтыр ма, біздің президентіміз Қытай мемлекеті президентін күтіп алған кезде соның ортасында Бейнеу ауданының баласы, соның ортасында екеуі суретке түскен кезде дәл екеуінің ортасында түскен, соны әке шешесі мақтан тұтып, осы жобаның өзінің артықшылығы бар, әрі қарай сол жерге де жұмысқа қалуы бар. Сондықтан оның артықшылығы, ерекшелігі, тексеруі жақсы, бойы 1,80 сантиметрден жоғары болу керек. Барлық жаңағы енді дене құрылысы,
иш курулусу баарлыгын биз рентген аппараттарынын тексерем артыкчылыгы бар бул аскерден көрө. Эртең күнү анын режими да туруу да сагаттап жана караул да туруу да өзүнүн эрекчилиги бар. Соган биз эрежелери бар. Биз азыр таңда Маңгыстау облусунан бийлиги күзгү аскерге бир 6 балалы жөндөттүк. Азыр бизге 8 баладай өтүнүч берип отур. Сонун ичинен 6-оон карап, сонун ошо казан айында жөнөтүп жүзүп отурабыз. Энди одан кийинки биздин карулуу күчтөрдүн аскерлери бар. Биздин мисалы калкка десанттын аскерлери бар. Биздин айта кетким келип отур. Болсо быйыл биз Маңгыстау облусунда өзүндө орнолошкон аскер бөлүм бар. Мына аскери теңиз 2544 аскерибиз 5189 әуе қорғаныс күштеріне қарасты әскери бөлімдеріміз бар, развед частьтеріміз бар. Осындай әскери бөлімдерімізге жергілікті осы жердің балдары үйдің қасында қызмет атқарсын деп бізге бұрын аумақтық принципке байланысты басқа жерлерге жібереді. Біз белгілі бір барлығын емес, белгілі бір шағын-шағын 20-30 адам әскери бөлімге әр жерге біз сұрап нарядты алып отыр. Сондықтан осы жергілікті жер басталды. Қазір осы қазан айының аяғына дейін осы жергілікті жердегі орындар бар. Үйдің қасына сол қызмет еткен кейбірлер ата-аналар болады, үйдің қасына қызметке етсе екен деген. Сондықтан оларды арғы жағы келісімшарт бойынша жұмысқа алуға мүмкіншілігі бар. Сондықтан ол бірінші. Одан енді ертең желтоқсан айларына қарай ұлттық ұлан қызметіне шақырамыз. Ұлттық ұлан енді өзі белгілі мемлекет қызметінің тәртіп мәселесін, жаңағы қамаудағы азаматтарды күзету мәселесі, сонда тәртіп мәселесі, онда осында өзінің ерекшелігі бар. Осында жұмыстар жылдың аяғына дейін жалғасады. 90-ға дейін жалғасады. Жақсы, енді біз мынау цифрландыру жүйесі барлық салада қарқындап дамып келеді, иә? Әскери саласында да бұл жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Енді есепке алу жұмысы бойынша айтайықшы. Аха, көп көп рахмет. Есепке алу жұмысы бойынша енді қазіргі таңда біздің қорғаныс министрлігі интеграциялық шлюз деген арнайы базасы қосылды. Бұл базаға және көптеген осы министрліктердің мәліметтер қосылды. Яғни үйленгендігі туралы, үйленбегендігі туралы, балдардың оқып жатқандығы туралы, мүгедектігі туралы, туыстық қатынасы туралы көптеген мәліметтерді біздер қазіргі таңда өзіңіз айтқандай цифрландыру мәліметін аламыз. Ал енді әскери есепке тіркеу болатын болса, бүгінгі күнге дейін осы мектептен табалдырығында оқитын 17 жасқа толған әскерге шақырылушы азаматтарды осы жергілікті әскери басқару органдарына, военкомат дейміз, сол жерлерге банағыдай бастапқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдері тізім арқылы алып келіп, дәрігерлік комиссиядан жарамдылығын анықтау арқылы жеке іс құжаттарын жинақтайтынбыз. Ал қазіргі таңда ол түбегейлі тоқтатылды. Яғни айтқанда, қазіргі таңда біздерге осы интеграциялық шлюзге, базымызға өзіміздің 17 жасқа толған азаматтар келіп, автоматты түрде есебі түседі. Ол енді өткені, ол жеке куәлік алады сол уақытта. Сол уақытта біздерде мына халыққа қызмет көрсету орталығымен байланыс бар, сол банағы жүйемізге тіркелген. Сол арқылы біз есебін жүргізіп отырамыз. Ал ол балдар сабағын оқи береді. Ертеңгі күні 18-ге толғаннан кейін жаңағы біздер SMS арқылы жіберу арқылы шақырамыз балдарды. Келгеннен кейін барып жарамдылық санатын анықтаймыз, оның медициналық комиссиядан өткіземіз, жергілікті және облыстық жиын пункттерінде жүргізіледі, қажетті құжаттарын жинақтаймыз, тиісті есебін солай жүргіземіз. Қазіргі таңда енді кез келген жергілікті әскери басқару органына ол 17-ге әскерге шақырушылардың барудың қажеті жоқ, өйткені автоматты түрде бәрі біздерге келіп түсіп отырады күннен күнге. Кімнің туған күні 17-ге толды, мысал үшін бүгін, мысал үшін 5 адамның туған күні 17-ге толса, сол адамдардың автоматты түрде бізге келіп отырады. Біз соны жергілікті әскери басқару органдары тұрғылық жері бойынша қабылдап, ары қарай есебін жүргізіп отырады, дайындап отырамыз. Ал 18-ге қалай толады, жаңағы өзіңіз айтқандай цифрландыру, ұялы телефоннан нөміріне SMS арқылы жіберу арқылы шақырамыз. Содан кейін бар оның жарамдылық санатын, әскери қызметке деген оның қандай да бір отбасылық жағдайын тексеру жұмыстар жүргізіледі. Жаңа 17-тегі бала қазір бізге базаға түсті. Бұл қазір мектеп жанында или колледж жанында оқып жатыр. Ол ары қарай өзі жаңа мектептегі бала колледжге түсетін болса, колледждегі бала университетке түсетін болса, университеттегі бала ары қарай магистратураға түсетін болса, үйленетін болатын болса,
енді жамайтып жақсы денсаулығына байланысты бірден болды мүгедек болып қалатын болса үйленсе тағы осындай мәліметтер болатын болса ол жаңа базаға түсеміз біз оның барлығын шақыра бермейміз базымызды шақыратын кезде қарап зерделеп аламыз мына баланың ешқандай оқуын бітірген 24-те ары қарай сол кезде барып смс жіберіп шақырамыз ал кейінге қалдырылатын астрологшысы бар адамға өзінің кейінгі жаңағы астрологшысын мысалы через жаңағы егоб арқылы мысалы үйленді ол өзінің жаңағы неке туралы қуалығын арызын через военкоматтың өзінің қызметіне сайтына салады біз соны қабылдап аламыз да оның жаңағы жеке несіне кейінгі қалдырған туралы шешім қабылдайды жергілікті өйткені әр ауданда қалада мына әскерге шақыру комиссиясының төрағасы болып аудан қала әкімінің орынбасары болып бекітілген және оның орынбасары жергілікті әскери басқару органының басшысы денсаулық сақтау басқармасының орынбасарлары және ішінде дәрігерлік комиссиялар ішкі істер органдарының орынбасары болып сол жаңа өзінің басында әрқайсының өзінің ключтері бар әрқайсысы өзіне түседі бұған астрологқа беру үшін заңды ма заңсыз екенін қарап отырып бәрі қол қойып сосын оның жеке мәліметі өзінің басына енгізіледі сондықтан барлық мәліметті бір азаматтар енді көбіне білмей өзіне кейінге қалдырылатын бар ма екен жоқ па екенін білмей шақыратын кезде жаңағы қашып жүретін жағдайлар білмейді мысалы тиісті бірақ білмей повестка болады бір адамдарға соғып мені шақырып жатыр деп осындай мазаланып жүретінбіз сондықтан өзінің әскери қызметтің мәртебесі туралы заң бар соның 35-ші бабы әскерге шақырудан кейінге қалдыру 36-шы бабы босату босату деген әскери билетін шығарып беру ал ана шақырудан босату уақытша босату дегеніміз кейінге қалдыру ол мысалы оқып жатыр үйден мысалы денсаулығына байланысты емделіп уақыты бітсе 27-ге дейін шақыратын уақытта дейін шақыратын бітіп қалса онда біз шақырып оның барлығын біз базадан көріп отырамыз енді қайдан да бір сәйкестендіріп келмей жатса онда жаңағы қорғаныс істер жөніндегі бөліміне барып тексертуіне болады қазір өзінің жеке кабинет егова жеке кабинетіне кіріп өзінің парақшасына кіріп әскери қызметке қатынасы деген кнопкасын басатын болса ана жерде қазір әскери есепте тұрғаны туралы оған қай уақытқа дейін кейінге қалдырылған туралы жазылып тұрады өйткені база ана жеткілікті мәлімет жетіп тұрса біз мәлімет саламыз сондықтан ешқандай не алатын жоқ енді сол енді бұл тікелей эфирдің бір несі осы халық тыңдап отыр әртүрлі көкейінде мәселесі бар иә шақырып жатыр қазір шақыру жұмыс жүріп жатыр содан әскерге кейінге қалдыру дейтін мәселесі отбасы жағдайына байланысты қалдырамыз егер де отбасын асырауға именно әскерге шақырушыға тиісті өзінен басқа әке шешесі жоқ немесе әке шешесі мүгедектігі бар 18-ге жасқа толмаған қыз болсын ұл болсын басқа адам болмай мына әскер шақырушы болатын болса мына артындағы іні қарындастары 18-ге толғанға дейін біріншісі оған кейінге қалдырамыз ол құжатын тапсырады жаңағы акт толтырылады ішіне жазылады печаттарын соғылып через егоб арқылы соны арқылы тапсырып мінекей сізді 25-ке дейін 26-ға дейін қозғамаймыз сіз болды оның жеке кабинетіне жаңағы еговына түсіп тұрады иә ал енді оқу жаңағыдай оқу дейтін адамдар анықтама әкелмейді оқитын адамдар олар жаңа мекемесі оқу университеттер мекеме ол өз басына салады сол арқылы бізге шығып тұрады біз базадан қараймыз кейбіреулер енді базаға шықпай жатады сол кезде шақырып қалмасақ сондай сұрақтар болады мен оқып жатыр едім мені шақырып жатыр деп та ол енді ана оқу орны мекемесі енді мыңдаған адам қазақстан бойынша үлгере алмай жатқан мүмкін ол осы қазан айының аяғына дейін ол үлгереді біз оны да түсінеміз демек мәліметтерді өңдеу үшін кей жағдайларда өтінім беру былай өзінің оқу орнына айту керек менікі осындай маған повестка келіп тұр маған шақырып жатыр біз болады енді бір арасында қате кеткен болмаса көбіне біз базадан қарап отырамыз енді ары қарай отбасы жағдайына байланысты енді қазір көп адамдар жалғызбасты ана болып кетті жалғызбасты әке болып кетті егер де мынандай жағдай бар бір жалғыз балам бар еді деген мәселе бар да жалғыз ер балам бар еді егер де жалғыз ер баласы болатын болса үйінде басқасы түгел қыз болатын болса ер баладан жалғыз оның отбасында мүгедектігі бар адам болатын болса онда кейінгі қалдырады деген заңда жазу бар бірақ бізде
Солай қалдырламыз. Қалдырлады. Қалдырлады, ешқандай мәселе жоқ. Егер 12 мүшесі сау болса, анасы да сау, жаңағы қарындастары да сау болатын болса. Егер де әкесі қарындасы сау, жаңағы зейнеткер жасында емес, мүгедек жасында болса, бір бала әскерге бара береді. Ол жерде жеңілдік көрсетілген. Мүгедектігі болса отбасының мүшесі, мен заңдағы сөзді оқып отырмын. Отбасының бірінің мүшесінің бірі мүгедектігі болса, жалғыз ер бала деп көрсетілген. Ол бесіктегі ер бала болса да, кейін қалдыруды құқы жоқ. Өйткені екі бала ғой енді. Сондықтан заңды ешкім оны сол жағынан көбіне енді ата аналар келіп жатады, менің отбасы жағдайым осындай еді, қызым бар еді, енді шындығын айту керек, тұрмысқа шығып кетті, мына балам еді. Біз белгіленген адам санын береді қорғаныс істері. Егер де адам саны толып жатса, біз ата ананы шырылдатып или оның бір отбасы жағдайының түсінбейді емес, біз нәрет талап орындалып жатса, оған біз уақыт береміз. Бір кредит мәселесі болуы мүмкін, әке шешесін алған или бір отбасы жағдайы бір байланысты болатын болса жақсы. Сонда сізге келесі мысалы қазір күз бе, көктемге дейін біз мерзім берейік. Бірақ енді біз заңмен бере алмаймыз, бірақ беріп отыр. Адам саны жетіп тұр мына, бірақ ертең күз көктемде сізді шақыртамыз. Өйткені жылына екі рет шақырады, 18-дегі баланы 27-ге дейін енді есептеңіз. Әлі 27-ге дейін 9 жыл болатын болса, әр жыл 18 рет ол баланы шақырылады, егер де оны қандай да бір кейінге қалдырады. Сондықтан біз бір жыл мүмкіншілік береміз. Сондай ата аналар бар, иә осындай бір неміз бар еді, жетіп жатса деп бізге, біз арыз да жазбай ақ сол жерден өтініш ретінде қабылдап көмектесіп, өйткені халықпен біз мына әскери сала болғанмен біз халықпен екі ортадағы көпірміз. Біз сол көп адам ойлайды осы военкомат кінәлі деп, та біз халықтың ортасындағы адамбыз. Әскерге жем, әскердің өзінің тәртібі, ережесі, біз соны бақылап халыққа түсіндіріп қара сөзбен, жеңіл сөзбен ол әскери заңдылықтың бәрін оқып берсе түсінбей қалуы мүмкін, бірақ осының бәрін жігін танытып біз жұмыс жасап отырмыз. Ол біз нәтижесі бар, рахмет айтып жатқан азаматтар бар. Ал сол жаңа келмей табалдырықтан түсінбей жататын азаматтар да бар, кереғар көзқараста жүрген адам. Сондықтан келсін, біздің телефонымыз әрдайым бар. Менің телефонымды Маңғыстаудың адамдарының бәрі біледі, күндіз түні соғады. Осындай мәселе, мен тынышын айтып барыңыз, кейбіреулерді өзінің жатқа жеткізе алмай жатқан болатын, соның военкомдарына соғып, осындай ата ана бар екен, осындай қараңдар деп 24 сағат жетті дейді ғой, солай жұмыс жасаймыз. Енді сіздің сұрағыңызда мына біздің басқармамыз туралы сұрап кеттіңіз. Мен басқаратын басқармам бұл тек қана әскерге шақыру мен айналыспайды. Бұл біз әскери есепке тіркеу жұмысы, толыққанды соған жауап береміз. Әскери оқу орындарымыз бар біздің, азаматтарға осыларға жіберу, үгіттеу, шақыру, келісімшарт бойынша солдат сержанттарды жұмысқа орналастыру, манағы айтып отырған жеңілдіктерін айттым. Военный кафедра бітіріп келген офицерлеріміз бар, орналастыру жас ерекшеліктеріне қарай. Одан кейін әскерге шақыруымыз, мектептегі бастапқы әскери дайындық, оның материалдық жай күйіне, патриоттық тәрбиенің берілуіне, осының мән жайларының барлық әскери техникалық мектеп жаңа ақылы ақсыз, қазір 24 жасқа толған азаматтарды ақылы, одан бері қарай ақысыз деген мектептерге оқытатын мектептер, сонда ауқымды кең көлемде басқарма. Ол осы жұмыста ауданда, қалада, басқармаларда осы әділді жұмыстарын жүреді. Солардың дұрыс жүруін, сапалы жүруін, берілген тапсырыс уақытта орындалуын, халыққа қызмет көрсету саласында жұмыс көрсетіп келе жатырық. Осында кең көлемді жұмыстар атқарылып жатыр. Бәрекелді. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. WhatsApp нөміріміз экранның төменгі жағында орналасқан. Көкейде жүрген сұрақтарыңыз болса, әскери қызмет, әскери салаға байланысты, борышты өтеуге байланысты, міндетті түрде хабарласыңыздар, хабарлама жолдаңыздар. Дыбысты хабарлама емес, мәтін түрінде жолдауыңызды сұраймыз. Енді хабарымызға әлі де уақыт бар. Цифрландыру жүйесін толығырақ айтып өтсек, қазіргі таңда цифрлық сауаты бар жастар өсіп келе ме? Жалпы осындай бір түсініспеушіліктер немесе үгіт насихат жұмысы деп жатамыз ғой, осыларды үйрететін ашық есік күні бар ма? Иә, сұрағыңызға орынды. Көптеген біздерде қазіргі таңда осы мектеп табалдырығынан басталады. Осы әскери бағанағыдай қызмет өткеру жөнінде бастапқы әскери дайындық пәні мұғалімдерінен сол жерден қазіргі таңда айтып отырмық қой, әскери оқу орындары. Сонымен қатар осы мына Қазақстан Республикасының әскери тектері, енді түрлері бар ғой біздерде. Шекара қызметі деп жатырмыз, ұлттық ұлан деп жатырмыз, қорғаныс министрлігінің әскери бөлімдер және мына мемлекеттік қызмет күзеттер қандай қызмет жасайтындар, қандай жұмыс атқарылатындығы туралы сол мектеп табалдырығынан бастапқы әскери дайындық пәні мұғалімдерінен бастап жүргізіледі. Және сонымен қатар біздерде көбіне осы Ақтау гарнизоны бойынша әскери бөлімдер бар.
сол әскери бөлімдерге осы мектептің оқушыларын дейік, соларды ашық есік күні өткіземіз. Өткен сол жердегі бір күндік сарбаздың тұрмыс тіршілігі, оның жататын жері, ішетін тамағы қандай, жуынатын жері қандай, яғни банағдай таңертеңнен кешке дейін оның айналысатын, яғни күнтізбелігі, ұйқыдан тұрғаннан бастап кешке жатқанға дейін қызметі, қандай қызмет айналысады, сонымен түбегейлі танысады. Әскери техника қазіргі таңда қару жарақтары қолдарына түседі. Кезекшілікте қандай қызметтер атқаратын, оның міндеті деген сияқты ашық есік күндері осы мынау біздің Ақтау гарнизонының бастығының бұйрығымен білім беру ұйымдарында бекітілді. Соларға байланысты біздер жұмыстар атқарылып тұрады, кеңінен жүргізіліп тұрады. Және де осы көп осы телеарналарда біз өзіміздің бар Instagram парақшаларымызда осы әскерге аттандыратын, әскерге кететін азаматтарды үгіт насихаттар жұмыстары кеңінен жүргізіліп тұрады осы халық арасында. Ол былай ғой. Бізде мысалы барлығы бірдей ондай ашық күн есігіне жаңа шақырған мероприятияға қатыса алмауы мүмкін. Жаңағы әскерге шақыру барысында мысалы әскерге жаңағы бар орталықтандырған базаға мекеменің салған данныйлар шығып тұрады дедік қой. Енді жаңағы отбасында өзгешеліктер жатса неге өз мәліметтен салу арқылы біз оған SMS арқылы звондап шақырған кезде жаңағы анықталынады. Я мен үйленіп едім, или я мысалы жеке басым осы өзгертіп алған кезде біз оған түсіндіріп айтады. Әңгіме айтқан адам телефон арқылы айтады. Иә, сізде отбасыңыз осындай жағдай болса, мынадай мынадай құжатты салыңыз деп. Біздің жастарымыз жаңа айтып отқан цифрландырылған жақсы меңгерген ұялы телефонмен сразу алып, оны өйткені біз оны мына жаңағы қолма қол қабылдай алмаймыз. Бұрынғыдай делсіне салып, комиссияға салған біз болмайды. Біз оның электронды өзіне сообщение жіберу үшін ол электронды түсіру керек. Электронды қабылданады бәрі. Сондықтан осы жүйеге өзіміздің жұмысымыз да сол, ол қазіргі оны білмей жатқан енді бір жар адамдар болатын болса, оған біз түсіндіреміз, қандай жолдар бар екен. Бірақ қағып алып, оны жүрдіз, ондай бізде мәселе жоқ. Мен соған түсінбей, біздің учетіміз әскери есе мына цифрландыру жүйесі бір жүрмей жатыр деп айта алмаймын. Жақсы, өте жақсы. Ыңғайлы болды дейсіз. Ыңғайлы, өте жақсы. Сол үшін жұмысымыз жақсы. Тіке адаммен контакты болмау, өйткені жемқорлыққа байланысты біреуде түсінбеушілік болмауы мүмкін. Сондықтан жеңілдетіп біздің қазір есігіміз көбіне тек әскерге баратын азаматтарымызбен әскери оқу орындарға ата-ана түсінбей келген осыларға түсіндіру жалпылама бұрынғыдай шақыру анау айтып еді мынау бүйтіп еді деген нәрсе емес. Барлық базамен цифрландырған өзімізге де оңай жұмыс уақытымызды ыңғайлап өзіміздің де жеке жаңағы әскери өмірдің өзін жасайтын жұмысымызға біраз жеңілдіктер бар. Ол ары қарай дами береді бұл цифрландыру жүйесі. Олқылықтар жоқ дейсіз бұл салада? Жоқ, бұл ары қарай да дами береді. Түрлі ертең барлық база орталықтандырған мекемелердің барлығы қосылады. Жаңа айтып отқан бір жақта шықпай жатқан болатын болса оның бәрі қосылып жетілдіреді. Бұл біздің Қазақстан бойынша осы біздің жоғары басшылықтың тауып ойластырған өте рахмет. Ол жетілдіріп өте жақсы. Біз анағұрлым басқа көрші мемлекетте бұндай жоқ. Біз осы иә басында түсінбеушілікте болған шығар, қазір өте жақсы жеңіл. Енді ел бойынша жалпы Маңғыстау облысы түсіндіру насихаттау жұмысы бойынша алға ілгерілетудің арқасында әскери қызметке орналасуға басым көпшілік дауыс беріп жатыр, иә. Құлшыныс та бар. Мақтанып айта кету керек, мына жерде біз осы 2024 жылдың көктемгі әскерге шақыру жалпы біз жылдық қорытындыларды қорытындылап отырамыз. Жаңа айтып отқан менің басқармама қарайтын бөлімдер жұмыстарымыз жұмылдыру дайындығы дейтін болып менің басқа бөлімшелеріміз бар. Мына соғыс жағдайында төтенше жағдай кездерде жаңа халықты жұмылдыра беру негізі қорғаныс істері жөніндегі бөлімнің негізгі қызметі осы жағдайда әскери міндетімізді шоғырландыра білу, соны ұйымдастыра білу негізгі жұмыс. Құжат жүзінде де іс жүзінде де оны практика жүзінде қайталанып оқу сабақ не жаттығулары өткізіліп отырады. Биыл осы жылда мына Атырау өңірінде біз су басу қаупі болды ғой, қаупі болды. Сол кезде Маңғыстау облысынан біз осы көмекке осы әскерге барып келген азаматтарымызды соған көмекке баруға деген кезде осы Түпқарағанды Маңғыстау ауданы Бейнеу ауданынан біз осы шақырдық азаматтар. Сондан әскерге барып келген 10-20 жас пен 45-50 жастың орталығында азаматтар құлшынып атып шығып біз көмектесеміз, біз көмектесеміз, кім көмектеспейміз, біз әскери қызметімізді атқарып ант қабылдады кезінде
елге қаны осындай бейбіт уақытта мынандай дегенде біз өте соның мәртебеміз өте жоғарылап қалды. Біз сол жөнінен мына әскерге бару жөнінен де мына ағаларының сондай қызметін көргеннен кейін көктемге барғанда да оқуларын тастап мына білім басқармасы білім бөлімдеріне жаңа айтып отқан әскери жетекшілерге рахмет айтамыз. Осыны біз уағыздап айтып жақсылығын айтып оқуларын тоқтатып қойып бұрынғы ағаларымызға мен әскерге барып келейін. Өйткені мен бір бойымда жігерлік жақсы бір қасиеттерімді әскерден ұштастырайын оқу келгеннен кейін оқып алып дипломымды алып жұмысқа кіруге де дайын болайын деп сөйтіп кеткен осы білім бөлімі осы жаңа әскери жетекшілердің көмегі мен тығыз байланысты жұмыс жасағанымыздың арқасы соған қарай біздің жаңа айтып отқан жұмылдыру дайындығымыз әскерге бару дайындығы әскери оқу орындары туралы келісімшарт бойынша бару офистері бар солдаты бар сол бойынша осы жарты жылдың қорытындысы ең үздік нәтижеге біз қол жеткіздік. Қазақстан республикасы біз енді әр мемлекеттегі әр облыстағы біз осы жергілікті әскер басқару біз өзіміз қызметіміз біз осы бөліміміз осы ауданымызға республикамызға облысымызға қосқан үлесіміз өйткені әр структура осындай жұмысын ілгері жетектеп отырса ол облыс әкіміне де аудан әкіміне қала ауылына да мәртебе ғой осындай жетістікте сондықтан ол көлемде де осындай үгіт насихат жұмыстарын ішкі саясатпен аудандық әкім жаңа айтып отырмын шақыру комиссияның төрағасы аудан комиссиясының орынбасары сол жерге мысалы жаңа билбордтарға ілу әскерге кеткен азаматтардың әскери ант қабылдаған кезде суреттерін шығартып алып билбордқа мысалы мұнайлыда мен өзім осы жерде военком болдым сол кезде жаңа әкімі қолдауыменен сол аудандар әр өзінің ауылының кіреберісінде жаңа көрініс үлкен билбордқа жаңа әскерге шақырушы ант қабылдап жатқан міне ол менің балам ғой мына біздің кластасымыз ғой деген сияқты биыл да осы шекара қызметіміз сол әскерге антын қабылдаса топ тобымен суретке түсіп әр мақтаныш қаланың ортасына ілеміз ол жаңағы қызы көреді бала досы көреді ата анасы да мақтаныш қой сондықтан осындай жұмыс тағы да басқа күнделікті жаңағы ортада біз жандандыра береміз айту керек жеткізу керек өйткені көп салада біз мысалы военкоматтың ол бір күн мектепке барған я болмаса бір үш күн военкоматқа кетерде военкоматқа келгенінен біз патриот қылып тәрбиелей алмаймыз иә сондықтан шынайы ұлтжанды патриот ол жүректе қалыптасады отбасында соны айтып отыру керек мектеп жанында айтылудың кемі жоқ оның материалдық базасы көрсете білуі мысалы біз әскерге бастапқы әскери дайындық пәні деп мектепте оқыдық өзіңіз де оқыдыңыз бастапқы әскери бірақ сол мектептен шығып кеткеннен кейін сол бастапқы әскери дайындықтың мәнін ұмытып қалды көп азамат иә тек ол қалай өйткені әскерге баратын азамат оңды солын мектептен біріліп оңға бұрылды солға бұрылды ол жаңағы әскери шендерін біліп өзінің жаңағы мекемеде барғаннан кейін солдат болғаннан ол кім болатын аға атқыш я болмаса атқыш автомат ұстайтын главный стрелок деп айтамыз старший стрелок сол пулемет ататыны ма снайперский винтовка ататыны ма ол ана барлаушы ма артында сондай взводқа командир ол мектеп қабырғасында мектеп басталғанда бәтті әскерге дайындықтың бұйрығын шыққаннан кейін взвод командирлерінің бөлімшелерінің бұйрығын мектептен шығарады сол кезде тағайындалады сен мысалы серік сен осының бірінші взводтың командир отделениесің сенің артында тұрған стрелогың болады автомат атады оның артында тұрған тағы осындай болса бөліп мына жерлеріне белгісін салып солай партамен отырғызу керек одан кейін қабылдап түгелдігін қабылдап кішігірім әскери өмірін біздің әскери жетекшілеріміз оған білімі жеткілікті күнделікті сабақ программамыз осылай басталынады сосын кезекшінің тұру орны деген мектептің өзінің элементі де бар барлық мектепте бар иә өйткені әскерге барған азамат бірінші ол кезекші орнынан бастайды иә кезекші орынның қызметі не істеу керек қасындағы тазалығы иә артындағы мәліметтердің түгелдігі таңертеңгі жаңа тұрыңдар деп подъем деп әскерге сол невальный айқайлайды кезекші айқайлайды солдатымыз отбойдың уақытында сол кісі өзінің ана сағатына қарап отырып айтады түскі мезгілін іштегі әскерлердің түгелдігін соның барлығы жазба тетрадтарды өз ер азаматтар біледі оны сол мектептің қабырғасынан оқып шығады оны үйретеді ал мектептің қабырғасында оқып немқұрайлы қарап оның материалдық базасы біз мектеп қабырғасында түгел болмайтын болса барлық дайындығы онда біз көрініс осы әскерге барғанда қиыншылықтар командирлерге туындайды
Демек, алғашқы қадамды мектеп қабырғасындағы алғашқа сәйі дайындықтан бастау керек. Баланың базалық білімін қалыптастыратын осы мектеп білім ордасы. Неге, өзі айтып тұрғанда атты алғашқы әскери дайындық. Ол енді қазір өкініш қой алғашқы да әскери дайындық ішіне тек қана әскери дайындық емес, басқа да қосымша өмір қауіпсіздігі, жолда жүру ережесін қосып жіберу. Алғашқы көмек. Және ол аптасына бір сағат қылып, сағатын да азайтып тастады оның. Сондықтан біз ұсыныстар жасап келе жатырмыз. Алдағы уақытта осы әскери бастапқы әскери дайындықтың мәртебесін көтеру туралы, оған өзінің алдына мән беру туралы, бұрынғы ескі бұйрықтарымыз бар еді. Егер де әскери бастапқы әскери дайындықтың пәнін қанағаттандырасыз бағада оқитын болса, онда аттестат берілмейді дейтін болатын еді. Біз оны алып тастадық. Қазір химияға, биологияға, мемлекетке жетік болуы мүмкін, бастапқы әскери дайындықта нашар болуы мүмкін. Сондықтан біздің осыған бір мән беруіміз керек. Оны әр басқа мектептер, бір мектептер бар. Өте соған әлде түнде содан айырылмай үлкен ағайдан. Бірақ енді оқу программасы солай болғаннан кейін шыға алмайды. Оларға да ештеңе дей алмайсың. Уақыттап соғы да бар. Иә, жоғары басшылықтан осыған. Біз өз тарапымыздан осыған жанымызды ашимыз. Осыған айтып келе жатырмыз. Ол алда уақытта іске асады. Патриоттық тәрбие осындай әскери тұрады. Біздің облысымызда да енді жақсы бір жаңалықтар бар. Оны артынан біз сіздің қатысуыңызбен, өзіміздің қатысуымызбен болады. Бұл арнайы патриоттық әскери мектеп ашылады деген бар, осындай жағдайлар бар. Тіпті әрбір мектептің өзінде де, сынып кабинеттерінде де бар. Әскери дайындықтың өзі бір шабыт беретіндей безендірілгендер, иә? Жалдықтығы, иә. Бұл жерде енді әскери дайындықтан беретін ұстаздың арғы жағында патриоттық сезімін де қосуға болады. Мектеп басшылығында осыған назар аударуында қосуға болады. Демек, алдағы уақыттың еншісінде, демек, сабақтың қосылуы, дәріптелуі әскери өмір туралы, иә. Жақсы, біздің енді хабарымыз аяқталуына да санаулы минуттар қалған. Десе де, мынау Серік мырза, мына қызметке қабылдау тобының бастығысыз ғой. Бүгінде мына кредиттік демалыс деген бар, көбісі жақсы көретін шығар енді десе де. Иә, кредиттік демалыс әскерге шақырушылар біздерге осы облыстық жиын пунктіне келгенде, біздер жеке-жеке олардан сұраймыз. Кімде қандай кредит бар, қандай мақсатта алынған деген сияқты. Олар иә, ол жерде дейтін келіп тұрған баланың 80-90%-ында міндетті түрде ол несие болады. Банағыдай заттай алынған несие болсын, ақшалай алынған, не болмаса былай бағанағы тауарлай алынған дейді ғой, сондай заттар болса да мойында несиесі болады, ол міндетті түрде болады. Бірақ біздер оны әскерге шақырылу кезінде біздер бағанағыдай осы медициналық комиссиядан өткен жарамды, ешқандай кейінге шақырылу қалдыру берілмеген, осы біздің осы міне әскерге аттанады деп дайындаған баламыздың біздер автоматты түрде бұйрық шығарамыз. Бұйрық шығарып, атаулы тізім шығарамыз. Сен болып кеткен жоқ па әскерден жалтарудан? Түсінбедім. Жоқ, ол жерде ешқандай да кедергі болмайды. Ол әскерден қалу, я болмаса кейінге қалдыру, я босату деген ол несиелікке ешқандай да кедергісі тимейді. Өйткені неге дейсіз ғой, біздерде қазір мынау қаржы министрлігімен бағанағыдай келісімшарт бар, арада қорғаныс министрлігімен. Егер әскерге, мерзімді әскери қызметке әскерге шақырушы аттанатын болса, біздер бағанағы біздің осы мына жергілікті әскери басқару органынан бұйрық шығады. Атаулы тізім арқылы біздер оларды бағанағы айтып отқандай цифрландыру жүйесі бойынша біздер ол кредитін тоқтатуға мүмкіншілігіміз бар. 13 айға тоқтатылады. Ол жерде я болмаса бізден анықтама алып, я болмаса бағана банкіге барудың керегі жоқ. Ол бәрі өзіміздің осы жиын пунктінде ішінде жүзеге асырылады. Ол міндетті де тоқтатылады. Ол тоқтатылмай кейбір адамдарда бір күмән болады өзі. Тоқтатылмай қалса ертең пине жүріп кетпей ма, я болмаса қосымша ақша төлемей ма, үйге хат келмей ма деген сияқты түрлі жұмыс орнына хат келмей ма, хабарласпай ма деген сияқты уәждері болады. Бірақ біздер сол бұйрық шыққан күннен бастап міндетті түрде бана өзіміз белгілеу арқылы біз галочка саламыз, кетіп жатқан балдарға міне әскерге аттанып баратыр. Сол күннен бастап уже бана несиесі тоқтатылады. 13 айға тоқтатылып, енді әскерге 12 ай өзі, 12 айдан келгеннен кейін бағанағыдай қызметке орналасып алуға, я болмаса бағанағыдай қаражат табуға мүмкіншілік беріп, сол бір ай арнайы қосылып берген. Өте жақсы. Жақсы, 90 ауыз сөзін тобықтай түйін жасайтын сәт келді. Енді сөз соңында әскерге шақыру, патриоттық сезімді ұялату бойынша. Рахмет. Енді бағанадан бері қарай әскерге шақыру жеңілдіктері, жұмысқа орналасу мәселесі осыны ұдайы айтып келе жатыр. Оған енді біздің нәтижеміз өзімізге берілген тапсырысымыз орындап келе жатыр. Одан да жылда осылай бола береді. Сондықтан осыған шақырамыз. Және де көп мына халықтың көкейіндегі мәселе денсаулық мәселесі, азаматқа балдарымыздың қалай комиссияны өтіп жатыр екен деген. Сондықтан біздің облыстық дәрігерлік комиссия ауданнан қаладан өтіп келген балдардың
қосымша жаңағы негізгі облыс комиссияға тартылған дәрігерлерін облыстық денсаулық сақтау басқармасынан өте санатты, жоғары санаттағы жаңағы еңбек өтілімі жоғары азаматтар тартылған осы жерге. Одан бөлек біздерге дәрігерлік комиссия өту барысында көзін тексеру үшін арнайы окулистердің үлкен аппаратура, көзін зрение сондай тұрады. Ол құлағын қарау үшін арнайы 2 миллионның аппарат тұр, құлағына аппаратпен қарайтын, жүрегін түсіретін ЭКГ аппаратын. Одан бөлек біз мына облыстық больницадан жүрегін түсіретін УЗИ-ға жүрегін түсіреміз, және ішкі құрсақ мына қуыстарын, бөтеге, бауыр, бауырдың өттерін барлығын қарайтын өзің аппаратқа түсіріп алып, арнайы маманы оқытып, печатын беріп, қана барып комиссиядан жарамды. Бұрын тек қана 4-5 анализін тапсыратын едік. Қазір бұл барлық жаңағындай неден тексеруден өткізіп аламыз. Ол өйткені баламызға ертеңгі күн шағым. Өйткені енді кейбір азаматтар ішкі қуысында болып жатқан кейбір жаңағы көрінбейтін, асқазанында болмасын, басқа да өзі де білмейтін. Мен сізге бір қызық айтайын, осы жақында осы Түпқараған ауданынан бір бала өтті, баланы шақырып әскерге барамын деп өткізіп, біз мына жаңағы ішкі қуысын түсірсек, бір бөтекесі жоқ, әке шешесі де өзі де білмейді. Біз сосын ол сіз әскерге жарамайсыз деп жаңағы арғай сол туралы қолына қағазын беріп, аудандық өзінің несіне барып, актын толтырыңыз тезге. Сондықтан кейбір азаматтар осы қорғаныс істері жөніндегі военкоматқа келген кезде ауруларын анықтап жататын жағдайы бар. Сөйткені қазір енді көптеген азаматтар жаңа айтып отқан былтырғы жылға қарағанда биыл кредит мәселесі жоқ көбінде. Мен мына кететін кеше 100 баладай адам жібердік, соның тұрыстық 1-2-үнде бар. Мен өте таңғал жақсы көрдім, таңғал бұл молодец, жақсы өзі халықта сауаттанған, түсінген, кредитті қаржылық сауаттық дамыған, өйткені оның қайырымы бар, кетері бар, өйткені не істеген, ата анасы түсінген. Сосын жаңағы денсаулығына байланысты көптеген азаматтар қазір тістері жағы біздер шірік көп, біз Маңғыстауда айта кету керек. Өйткені әскерге жарамды үшін 8 тіске дейін шірік болмаса әскерге жарамды болып есептелінеді. Иә, бірақ 1-2 тісте ол енді әскерге барғаннан кейін тісі ауырады ғой, енді салқын болады. Сондықтан ата аналарға айтатын, тістерін, денсаулығын жас кезінен бастап, мектеп жасынан барып, бірақ оның тісінің шіруі, оны ешкім таба алмай тұр ғой қазір. Бірақ енді қолдан келетін жағдайларды денсаулығын қарау керек, дене дайындығын дайындау керек. Сондықтан біз осы жағынан қиналмау үшін балдарымыз біз тәрбиелейміз, жетілдіреміз, тартылдырамыз, бәрін кетеді ғой. Бірақ аталар осы толықтай түйіні әскерге қызметтен қашпауымыз керек, осыған баруымыз керек. Сіз біз болып осы елдің жауапкершілігі біздің мойнымызда деп айтқым келеді. Жақсы, енді қауіпсіздік туралы да аз кем айтып өтсеңіз, сарбаздардың қауіпсіздігі. Так, сарбаздардың қауіпсіздігі, сарбаздың негізгі жасайтын қызмет міндеттері бар. Ол барғаннан кейін өзінің қызметтік жарғысына сәйкес өзінің қарауылдық қызметтері атқару, атыс дайындығы, техникаларға қызмет көрсету дайындығы бар. Осы барлық дайындықтар, сабақтар барлығы өзінің қауіпсіздік ережелерімен таныстырады. Арнайы әскери жетекшілер таныстырады. Сол ережеден айнымау керек. Енді техника болғаннан кейін байқамай, мысалы қолын қыстырып алу күнделікті тұрмыста да болады ғой. Енді мына соңғы жағдайларды біліп отырсыз, халықта естіп отыр, әртүрлі оқыс оқиғалар бар. Ол жөнінде біздің президентіміздің айтқан әр әскери бөлімнің командирі, жоғары басшылық адам өміріне, солдаттың өміріне, ата ананың жаңағы уайымдемей отыру үшін мына әскеріміздің несіне, қауіпсіздігіне өте мән беріп, тапсырма берді. Оны біздің қорғаныс министрі жатса тұрса, осы бәріміздің де ойлайтынымыз осы мәселе. Таңертең солдатымыздың аман барып келсе, ешкім командир өзінің солдатына қауіпсіз болса екен, или болмаса осы қиын жағдайда болса екен деп ешкім ойламайды. Сондықтан болған жағдайлар болатын болса, енді беті әрмен, орнымен болсын, енді тас түскен жеріне ауыр дейді. Бірақ біз өткенімізден салауат айтып, тәжірибе алып, бірақ қазіргі таңда мен айта аламын, осы кез келген әскери бөлімге біз Маңғыстауда орналасқан, сол үшін жиылып жерге қалдырып жатырмыз. Біз ата аналар жүрегі, ата аналар қоғамының бірлестігінің осы жерде мүшесі бар. Сол кісі әр әскери бөлімге барып сөйлесіп кіре алады. Әр ата ана сол кісімен байланысып, сол әскери бөлімге ант қабылдаған кезде барыңыздар, күнделікті командирмен сөйлесіңіздер,
барыңыздар, соған ашық, гейсі ашық. Сондықтан сіз болып, біз қазір барлық түрде жәрелетсіз, бірінші бір жағдай болатын болса, менен бұрын сол атаның атанасына ескертеді, сол барлық жағдай. Сондықтан ашықтық бізде жолға қойылған, ол күнделікті жасыру деген жоқ, тәртіп солай жөнделіп кетті. Енді болатын зат болды, енді ары қарай біз сабақ алып жатырық, жазаланып жатырық, тергеу органдары қарап жатыр. Ол енді ол айтып сұрағыңыз орынды. Біз сабақ алып жақсы жетістіктер көрсетіп жатырық. Онда жақсы жетістіктер, жақсы үлгілі жағында көп айтуымыз керек. Біз болып жатқан оқиғалардан бөлек осы арқылы отбасын асырап, біреудің өмірін құтқарып қалып жатырық. Осындай жағдай біз әскерде көп, оның бәрін бірін естісе бірін ести бермейді. Әскер жағдай, мысалы мына көше тәртібін қарап жүрген кезде ұрлыққа түскен, адам өлімінен арашалап қалған, жол қауіпсіздігі жерден өрттен арашалап қалған, жол өте жағдайлар, мысалы жолда қалған төтенше жағдайдың мәселесі бойынша көп деген солдаттардың, әскерлердің, өзіміздің халқымыз ғой енді, біз біздің сол әскерге барған азаматтар. Иә, әскер сол жаңа кешегі су тасқынын айтып отыр ғой, сода біздің осы ұлтымызға осы әскердің тәртібі, тәрбиесі. Өте жақсы. Рахмет, Еркін мырза, сұрақтарға мардымды жауап бергеніңізге. Серік мырза, ризамыз. Бүгінгі таңда енді 50 минут көлемінде көрермендерге әскери өмір мен әскери қызметтердің, борыштардың, міндеттерін айтып өттіңіздер. Сіздеріңізге береке, табыс тілейміз. Абыройдан айырмасын. Ендеше эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар.